Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Мен мектептегішісі, 8-ші сынып оқушысы Нұрбекзиева Перизат. Спорт жаңалықтары. Қазіргі кезде қол күресі, армрестлинг деген атаумен әйгілі. Арм қол, рестлинг күрес деген мағынаны береді. Армрестлинг спорты қазіргі күнде Олимпиада ойындарына кірмесе де, бұл спорт оқушыларға өте қызықты болып саналады. Көксу ауданы Балпықби ауылы Медеубай Құрманов атындағы номер 2-ші орта мектептен 39 оқушы бұл спорт түріне қатысуда. Соның ішінде аудандық, облыстық, республикалық чемпиондар да бар. Мектеп болашағы Данияр қызы Аяулым. Құрметті біздің бағдарлама көрермендері, бүгінгі біздің сыйлыда қонағымыз Медеубай Құрманов атындағы номер 2-ші орта мектептің 9-ші А сынып оқушысы Данияр қызы Аяулым. Аяулым, сенен бір-екі сұрақ ала кетсек бола ма? Әрине. Сен осы армрестлинг спортына қанша уақыттан бері қатысасың? 2019 жылдан бастап қызығушылық таныттым, әрі күнге дейін қатысып келе жатырмын. Неліктен ол спорт? Себебі ол спорт қызық, ерекше болып келеді. Және де сен осы спорт бойынша қандай жүлделі орындарға ие болдың? Аудан чемпионы болдым, одан кейін облыс пен республиканы жеңдім. Естігеніміз бойынша сен Азиядан 2-ші орын алдық дейді. Иә. Сол жеңісімен сені мектепшілік атынан шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет көп. Ошол болгондо